Тағы бір тың туынды көрерменге жол тартты. Осыған дейін веб-сериал ретінде көптің көңілінен ерекше орын алған «Аппақ келін» енді толық метражды фильм ретінде түсірілді. Қазақтың салт-дәстүрі мен әзіл-қалжыңды ұштастыра білген туындыға Жанар Айжанова мен өзге де актерлер жан бітірген. Шегар Асқанұлының таңдауынан аса алмаған отбасы афроамерикандық келінді амалсыздан қабылдауға мәжбүр болады. Дәл осылай басталған веб-сериал көпшілік арасында бірден танымал бола бастаған. Себебі қарапайым әулеттің ішіндегі әңгімені арқау ету арқылы көптеген жанға таныс эпизодтарды көрсете білген. Енді 2 маусымнан кейін «Аппақ келін» толық метражды фильм ретінде түсірілді. Тың туынды бұл жолда қоғамдағы өзекті мәселенің бірін қозғай білген. Жас талғамайды. Оны жаста көреді, кішкентай бала көрсе өзінің әжесін көреді, әжелеріміз көрсе өзінің жастық шағын көреді, келіндер көрсе өзінің енесін көреді, енелер өзін көреді. Бұл жерде енді бөлек шығу мәселесі, келіндер кеткісі келеді деп тұрады ғой. Соған қатысты тақырыпты көтердік. Сонымен бірге фильм авторлары әлі күнге дейін сақталып келе жатқан кейбір салт-дәстүрлердің заман талабына сай келмеуін де көріністермен жеткізуге тырысқан. Ал фильмде басты рөлді сомдаған Фатима Кулибали бұл рөлді ойнау аса қиындық тудырмады дейді. Шын мәнінде бұл рөлді алып шығу маған қатты бір қиындық тудырмады. Себебі мен осында туып өскендіктен өзімді қазақпын десем де болады. Фильм жаңа сценарий, жаңа оқиғаларға толы болғандықтан оның барлығын айтып жеткізу мүмкін емес. Әркім өзі көріп түсіне жатар. «Генерал Ине» мен «Аппақ келіннің» арасындағы мәселе фильмде толық шешімін тапқан. Қызыққа толы кино 14 желтоқсаннан бастап еліміздің барлық кинотеатрларынан көруге болады. Бауыржан Жақсынбек, Думан Сүлеймен, Информбюро.